Арқа жұртшылығы армысыздар, эфирде постскриптум бағдарламасы, студияда Бақытгүл Төлеуханқызы. 1995 жылы 7 сәуір күні Тәжік-Ауған шекарасында қазақстандық жауынгерлер қаза болды. Осынау қасіретті оқиғаға биыл 28 жыл толып отыр. Бейбіт күнде, жат жерде ажал құшқан боздақтар есімі ұмыт болмайды. Бүгінгі хабарымызда Тәжік-Ауған соғыс ардагерлерінің бүгінгі ахуалы әлеуметтік тұрғыдан қамтамасыз етілуі олар үшін шешімін таппаған мәселелер жалпы патриоттық айтурасында. Әңгіме өрбітейік. Студиямыздың қонағы Тәжік-Ауған соғысының ардагері, қалалық мәслихаттың депутаты Құлжанбеков Шүкіржан Елубайұлы. Шүкіржан Елубайұлы, студиямызға қош келіпсіз. Сәлеметсіздер. Шүкіржан Елубайұлы, міне 1995 жыл Тәжік-Ауған шекарасында бізден 17 қазақстандық сарбаз мерт болды. Содырлармен шайқас барысында осы тарихи оқиғаны жаңғыртып мәліметтерді топтастыра айтып өтсеңіз. Сәлеметсіздер, қайырлы күн деген келеді. Иә, ол 1995 жыл жаңа біздің қазақстандық бітімгерлік миссияда жүрген батальонымыз, оның ішіндегі жаңа бұрын ішкі әскерлер болса, қазір ұлттық ұлан, сол ішкі әскер қатарына барған азаматтар сол Пшихавр өткелінде сол кезде осы тұтқиылдан соққы болып содырлардың арқасында жаңағындай жағдайға ұшырап біздің 17 сарбазымыз қайтыс болып 33 бала ауыр және жеңіл жарақаттар алды. Енді жалпы бұл сұрапыл соғыс 1992-ден 2001 жылға шейін созылды. Біздің Қазақстаннан барған бітімгерлік жаңағы миссиядан барған батальондар 21 батальон қатысты. Енді ол Тәжік-Ауған шекарасында жалпы 54 адам қайтыс болды. Оның 46-сы жаңағы мынау ұрыс қимылдарында қайтыс болды. 8-і жалпы оқыс жағдайлардан жаңағы тоққа түсіп қалды. 54 адам қазақстандық жауынгер, қазақстандық сарбаздар. Қазақстандық сарбаздар. Оның ішінде жаңағы 8 айтып отырмыз ғой, жаңағы тастан таудан құлап кетіп сондай жағдайлардан қайтыс болып кеткен балалар бар. Енді олар ұрыс қимылдарында саналмағаннан кейін олар оқыс жағдайда қайтыс болғаннан кейін оларды жаңағыдай неге кіргізген жоқ, ұрыс қимылдарда қайтыс болған елдер. Ал жалпы әскери қатарда қайтыс болған азаматтардың ортасына кірді да ол 46 бала жаңағы сол мына ұрыстарда қайтыс болған азаматтар. Ол жаңағы 2001 жылға шейін 1992-ден 2001 жылға шейін қайтыс болғандар. Енді жаңағы 1995 жылы бұл жаңағы тұтқиылдан болған соққы ең үлкен жаңағы Қазақстанның жаңағы барған батальонның үлкен бір зардап шеккен уақыты болды сол кезде. Жалпы бәленбай адам бір ротадан енді 100 адам ғой, сол 100 адамнан 50% сол кезде енді жарақат алды, сондай жағдайдан жаңағы рота, бітімгерлік ротамыз толықталмағаннан кейін оны сосын ауыстыруға сондай министрліктен бұйрық болды, сосын сол ротаны ауыстырды. Жалпы біз жаңағы мен сол бұрынғы ішкі әскерлер қазіргі ұлттық ұланның қатарынан барын. Енді біздер жаңағы 1993-ден 1999 жылға шейін қатыстық ұлттық ұланның нелері жаңағы. Оның ішінде қарулы күштер жаңағы министерство обороны деп атады, сол қарулы күштер Қазақстан Республикасы, олар да сол 93-ден 1999 жылға шейін. Ал 1992-ден 2001 жылға шейін жаңағы шекарашылар әскери нелері қатысты. Сол 21-ші батальон болып солар шықты, соңғысы болып. Шүкіржан Елубайұлы, айттыңыз 54 адам жарақат алды деп. Бүгінде сол сарбаздарымыздың қаншасы осы бүгінгі күнге жетті? Денсаулықтары қандай, қандай жағдайда қазір сол кезде жарақат алған азаматтар? Енді оның ішінде қайтыс болғандар да бар. Алған жарақаттан? Иә, жарақаттан кейін қайтқанда балалар бар. Енді қазір енді ол жақтан мынау ол жақта көп ауыр, мына малярия деген ауру болды. Жаңағы маляриядан келгеннен кейін қайтыс болып кеткен балалар көп болды. Көп болды, себебі жаңағы мынау оларды шыбынның жаңағындай басқа бір тағы да бір нелердің шаққан несінен сондай бір аурулар пайда болады, адам оны білмейді, ол жаңағындай бір жұмыртқасын салып кетеді деп айтады, бірақ оны қайдан білейік, оны білмейміз ғой жаңағындай. Олар келгеннен кейін жаңағы осы елде жүрген кезде қозып, жаңағындай сол ауру, жаңағындай сол үршігіп, содан қайтыс болған балалар бар. Ал қазіргі санатта енді өмір ғой, енді бұл енді бірде былай бірде былай болып жатады, жаңағындай оқыс жағдайлардан қайтыс болып кеткендер де бар,
көп ондай. Бирок дегенмен бул согуз сол кездеги жаңгырларга сондай бир ден саулыгына болсун әсерин тигизип кетти ғой, қалай дегенмен. Бирге жүрген қасындағы мысалы жолдасы, ол да сарбас. Көз алдында ажал құшып жатқан оқиғаларға да куәгер болды ғой. Әлбетте, әлбетте. Ондай болды. Енді көрдіңіз бе, бұл жағы, бұны жағындай бұл Ауған соғысы болды ғой, енді 1979-1989 жылы. Енді өзіңіз білесіз, сол кездегі КСРО-ның жаңағы саясатының несімен біздің Совет үкіметінің бітімгерлік әскерлері жаңағы басқа мемлекетке кірді. Ол кезде жаңағындай үлкен соғыс болды. Ол кезде жаңағы бәленбаймын адам қайтыс болды, бәленбаймын адам жарақат алды. Қаншама мысалға адамдар іс-түссіз кеткен азаматтар бар. Одан кейін енді олар жаңағы 89 жылы шықты ғой, бергі шыққаннан кейін енді 1990-91 жылдар жаңағы мынау мемлекеттер ыдырай бастадық. Совет үкіметі баяғы бұрынғы КСРО құрды. Құрған кезде енді әр мемлекет өзінің егемендігін ала бастады. Енді ол кезде тәжік мемлекетінде жаңағы сол кезде бар жоғы бір 7 ақ танкі қалған екен де. Совет үкіметінің уақытында жаңағы бір 7 танкі, бір 10-15 БТР. Тәжік мемлекетінде сол кезде енді қарап отырсаңыз қару жоқ. Ешқандай техника жоқ әскери. Енді ол жерден содырлар не былай да не былай да өтіп кететін жағдай болды. Сол кездегі енді біздің жаңағы бірінші президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сол кездегі енді бір істеген ақылды тірлігі, сол кезде ол кісі бұл біздің жаққа қарай кіріп кетпес үшін сол кезде бұл жаңағы бітімгерлік жауынгерлер, сол әскери, сол жоқ жаңағы президенттердің ортасында, жаңағы бес мемлекеттің президенттерінің ортасында бұл кісі осындай сөз қозғады да сол кезде айтты, осындай бітімгерлік әскери нені жіберуіміз керек, себебі ертең бұның барлығы бізге қарай кіріп кетпесіне кім кепілдік деді. Оны барлығы қолдады, содан жаңағындай бітімгерлік миссияға нетілген Ресей мемлекеті, Тәжікстан, Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан тәрізді мемлекеттер сол кезге жаңағы бітімгерлік әскерлерін жіберді. Енді олар жаңағы Қырғызстан мен Өзбекстан 97 жылға шейін қатысты, біз 2001 жылға шейін тұрдық. Себебі өйткені Ресей мемлекеті бізге де енді сенімділік нелер болды ғой. Олар да бізге жаңағыдай сенімділікпен қарады да біздерді соңына шейін ұстады. 2001 жылға шейін жаңағы біздің айтып отырмыз жаңағы 24 батальонның соғы барлығы сол жерге қатысты. Енді соғыс болғаннан кейін әрине қансыз болмайды ғой. Енді жаңағы сол кездегі ағаларымызға қарсы соғысқан жаңағы генералдар, генерал Достоев, Абдулла Намангани, Ахмад Шах Масуд деген жаңағы генералдар болды жаңағы. Сол кісілердің жаңағы бітімгерлік, жаңағы содырлардың жаңағы нелері сол біздерге қарсы келді. Оның ішінде енді өздеріңіз білесіздер, мынау кезінде Шешен мемлекетінде одан кейін Хатап деген жаңағы лақабатпен болған араб азаматы болды. Олар сол бізге жаңағы 96 лаңкестер. Иә, лаңкестік немен солар 96-95-96 жылы сол шекараға келеді. Бізге қарсы өтемін деп. Өте алмады. Қазақтың азаматтарын ең бір қиын учаскеге қойды бізді. Ең қиын учаскеге қойды. Ең бір қиын жауапты. Иә, жауапты. 50 шақырымды. Ақтөбеге келесіздер, біздің азаматтар. Иә, біздің қазақстандық азаматтарды. Неге екенін білмейміз ғой, енді бірақ сол кезде жаңағы мынау Московский пограничный, Ленинградский пограничный деген отрядтар болды. Сол жерден жаңағы Ресей мемлекеттері өздерінікін былай қаратай, төмен қаратай жіберді, бізді жаңағы ең биік таулық шатқалды жерлерге жаңағы біздің бітімгерлік барған қазақстандық. Жасырын өтіп кетеді ау деген жерлерді сіздер қырағы таптыңыз. Соны енді бұл жерде енді мен бір айтқым келетіні, қазақтың батырлығы, қазақтың қайсарлығы, қазақтың жаңағындай осы мынау ер азаматтылығын, жаңағындай мынау батылдығын нетті ме деп ойлаймын енді өзім жеке пікірім. Сол кездегі сондай саясатпен жаңағы бізді 50 шақырымдық неге 5 рота болдық, сол 11 шақырымнан жаңағыдай бізге бөліп берді. Сол кезде қазақтың бітімгерлік әскери нелері тұрды. Жаңағы мынау жергілікті халықтармен кездескенде біздер шурави дейді, яғни орыссыңдар ма дейді. Біз жоқ, шурави емес, біз қазақпыз деп олар түсінбейді, қазақ дегенді білмейді екен де көбісі. Сондай да сендер енді шурави, сендер бұрынғы совет үкіметінің мемлекетінің азаматысыңдар, жоқ дейміз де біз. Қазір біз Қазақстан мемлекеттік алдық, Қазақстан республикасынан келіп отырған осындай азаматтарымыз деп. Бір жағынан сол да тоқтатты ма деп те ойлаймын жаңағы. Жалпы енді содырлар да жаңағы лаңкестік нелер де жаңағындай бері қаратай көп нетпеді. Бірақ біздің сарбаздар жүктелген міндетті
Белгиленген нысананы сондай бир жоопкершиликпен толукпен аткардык. Толукпен аткардык. Өйткөнү бул жагы Ауган согусу 10 жыл болсо биздики 9 жыл болду. 19 жыл согус кой негизги. Жалпы жагы сол Ауган согусунан кейинги ушкуну акыр аягы биздин мурунку совет мемлекеттерине кеп тийди. Onun sebebi жагына Тажик-Ауган шекарасынын неси болду. Соңгу эң шебе болду. Сол кезге барып, жагы Казакстандан барган бүтүн бирлик миссиябызды орундап кайттык, толугунан орундадык. Казыр мына Кудайга шүгүр, жагы Тажик мемлекетинде алымгышын бийчилик өмүрдө өмүр сүрүп атыр. Жагы сол кездеги президенттер болуп тагайындалган Имамали Рахмонов казыр мына бийлик басында. Айтуул күнгө орай о жактардан да хат келип жатат, э, сондай бир. Ризалык пейил менен арнайым сиздерге Енді мынау белгілерінде беріп жатқанын көрдік. Пандемия уақытында мынау медаль сол жағы Тәжік мемлекетінен келді. Тәжік мемлекетінен келді. Осы жерде Шекербек деген ақсақал бар, жаңағы Тәжіктердің диаспорасының өкілі дақы соқысы жағындай неткізіп, сонда осы маған медаль келді. Мен өзім білмейді екем, сонда жаңағы біздің Сыртқы істер министрлігінің сонда несінен сондай осындай не келді, сонда айтты сізге медаль келді деп, оны біздің жаңағы ұлттық ұланға бұрынғы қазіргі бұрынғы ішкі әскерлер сол ұлттық ұланға жіберіп, содан маған осы төсбелгіні табыстады. Рахмет. Енді анау басқа мемлекет болса да жаңағы ерлерін сол кездегі жасаған қызметтерімізді ұмытпай осындай ер есімі ел есінде дейсіз ғой, әлі де болса сол қазіргі бейбіт күн үшін сіздерге алғыстарымды айтып жатыр. Әлбетте. 7 сәуір күні Тәжікстан мемлекетінде Калайхунт деген райондары бар, сол райондарында олар аудандық неде мәселеде үлкен жаңағы пограничный застава дейді, сол заставада сол Тәжік мемлекеті біздің қайтыс болған сарбаздарға арнайы жаңағындай іс атқарып өткізіп, жаңағындай видеоларын жіберді бізге, жаңағы суреттерін жіберіп жатыр. Енді рахмет, ол неге? Себебі өйткені біз қазақ деген сондай халықпыз ғой, өзіміздің жаңағындай көршілерімізде бір қиын жағдай болып жатса біз жай бейқарап отырып қарап отырмайтын халықпыз негізі. Жаңағы мына өзіңіз көрдіңіздер ғой, биылғы болған Сириядағы, мына Түркиядағы жағдайдың өзінде жаңағы жай қарапайым қазақтың өзі сырт қалған жоқ, барлығы қолдан келгенше көмек жіберіп жатыр. Жаңағыдай жалпы біз өзі сондай тектілігіміздің ба, сондай неміздің жаңағыдай өзі қанымыздағы бар халықпыз ғой. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Бүгінгі бағдарламамызда Тәжік Ауған соғысы ардагерлерінің бүгінгі ахуалы, әлеуметтік тұрғыдан қамтамасыз етілуі турасында әңгіме өрбітудеміз. Студиямыздың қонағы Тәжік Ауған соғысы ардагері, қалалық мәслихаттың депутаты Құлжанбеков Шүкіржан Елубайұлы. Бүгінде мынау Тәжік Ауған ардагерлері, кешегі сарбаздар, бүгінде ардагерсіздер, әлеуметтік тұрғыдан хал ахуалы қандай? Енді рахмет. 2020 жылы 6 мамырда біздің қазіргі президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бастамасымен, соғысының қолдауымен біз мынау ардагерлік санатқа кірдік. Оның ішінде Ауған соғысы, Тәжік-Ауған соғысы, Таулы Қарабақ шатқалының қатысқан азаматтары, одан кейін Ирак соғысының жаңағы азаматтары, осы төрт не жаңағы басқа мемлекеттерге қатысқан орыс қимылдарына қатысқан ардагерлер санатын алдық. Енді қазіргі санатта жаңағы ақшалай көмек төленіп отыр. Енді біздің мысалға осы Қарағанды қаласы биыл сәуірге арнайы деп жаңағыдай 200 мыңнан көмек берді. Рахмет қалалық әкімшілікке, қазіргі мына облыс әкіміне де көп-көп рахмет. Көп істер қозғалып жатыр, көп істер жасалып жатыр. Енді барлығы енді төс жыламаған балаға төс жоқ дейді ғой. Сол айтпақшы жаңағыдай енді әр нәрсенің өзінің орны бар, бір жерде былай болып жатады, бір жерде былай болып жатады. Енді қазіргі қарап отырсаңыз Қазақстанның жағдайы түзеліп келе жатыр ғой, алла бұйырса, басы оңбаса. Бұл енді бастамасы. Енді президентіміз қазір міне айтып жатыр осының барлығын. Жалпы елдегі болып жатқан мынандай қиын жағдайларға, одан кейін мынау шектеліп қалған жаңағындай азаматтарға, одан кейін жаңағы мынау
көп балалы жаңдай. Отбасыларға дейсің? Иә, сондайларға қазір көп көңіл бөлініп отыр ғой. Енді Алла берсе көш жүре түзелер деп ойлаймын. Барлығы өзінің орнымен ғой. Әр нәрсенің енді бәлен жоқ, түген жоқ деп айта беруге болмайды. Енді бірақ сіздерді соғыс ардагерлерімен, Ауған соғыс ардагерлерімен теңестірді. Бір дейміз, бір санатта отырмыз я жаңдай. Біз жаңа бір санатта отырмыз. Енді біздің енді себеп енді өздеріңіз білесіздер, кезінде мынау балаларды тәрбиелеу үшін кезінде біздің Ұлы Отан соғысының ардагерлері біз бала кезімізде жаңағы соғыстарды көретін едік. Соғыстарды көріп өстік. Себебі ол кісілерді осылай медальдарын, ордендерін тағып келіп жаңағындай айтатын тағын. Біз осындай соғысқа қатыстық деп енді әрине Ұлы Отан соғысы мен Ауған соғысы, Ауған соғысы мен Тәжік соғысы бір-біріне сәйкес келмейді. Әр ненің өзінің жаңағындай тактикасы бөлек. Бұл әр нәрсенің өзінің мақсат бөлек. Бұл жерде әлбетте бізде енді қорғау болды. Сол лаңкестік жағдай жаңағы мынау қазіргі Сирия, Ливия, Ирак мемлекеттерінде болып атқан жағдайлар сол кезде де болып кететін еді бізде. Егер де сол кезде дұрыс көз қарас болмағанда. Әркім өзінің мемлекет үшін жаңағындай іс атқарғанда оны да білмеймін. Қазір қандай жағдайда болатынымызды қалай болатынын білмейтін едім. Террористер кіріп кетер еді. Онда әлбетте ол кезде енді жаңағы әскеріміздің барлығы жаңа жаңағы ес жиып аттық. Енді өзіңіз білесіз ғой, жаңа ғана құрылып атқан мемлекет. Енді ғана алып аяғымыздан тайтайлап жатқан мемлекет. Иә, сол кезде енді әркім мысалға қоғамдық көрсетіп атты ғой. Сол кезде кіріп кетсе білмеймін қазір жағдай қандай болатын еді. Сол кездегі бір дұрыс шешім деп ойлаймын, себебі елімізді, жерімізді әр мемлекет жағында аман алып қалдық. Жалпы қазір міне бейбітшілік өмірді өмір сүріп жатырмыз. Тәубе барлығына. Бүгінде мынау Тәжік Ауған ардагерлерінің арнайы ұйымы бар ғой. Осы ұйымыскерлік туралы айтып өтсеңіз, сол ұйым қатарында қанша жауынгер бар, кешегі жауынгерлер? Енді біздің қазір Қарағанды қаласы бойынша бір 100-ден астам азамат бармыз. Тәжік Ауған шекарасының ардагерлері. Енді бұл жаңағы Ауған, Таулы Қарабақ, басқа да жаңағы қақтығыстарды санамағанда бір 100-ден астам азамат бармыз. Енді облыс бойынша, бұрын Ұлытау облысы бізде болды. Сол кезде кеңізде бір 800-ге жуықтай азамат болдық. Оның ішінде енді Байқарағанды бір облыстан ғана. Иә, бір облыстан ғана кезінде. Сонда енді еліміздің әрбір облысын 14 облысы деп Қарағанды өзінде қаншама сарбаз сол кезде әскери міндетін орындады. Иә, 9635 адам орындады. 1992-ден 2001 жылға шейін жаңында орындаған. Енді оның ішінде көбісі енді жаңында орыс азаматтары Ресейге көшіп кетті, неміс азаматтары Германияға көшіп кетті. Енді әр ұлттың азаматтары кезіндегі тұрған басқа жақтарға көшіп кетті. Енді қазір Қазақстанда бір 6000-нан астам азамат бар. Осы Тәжік Ауған шекарасының ардагерлері. Енді оның ішінде жаңағы екі облыс қосылған кезде бір 800-дей бізде бар тұрған. Қазір енді әр жаққа ол басында санаған кезінде 2013 жылдары. Қазір одан кейін де қазір қаншама азаматтар көшті. Енді Қарағанды облысы бойынша бір 400-500 адам бар шығар деп ойлаймын. Себебі ондай әлі де болса қатарларыңыз сиыр емес, енді Алла денсаулық берсін дейміз. Рахмет айтқаныңыз келсін. Қалай дегенмен майдан, соғыс, қару, кісі өлімі қаншалықты адамға психологиялық бағытта да әсер етеді ғой. Иә. Енді бізде қазіргі азаматтар бар, жаңағы үлкен жарақат алған азаматтар бар, әлі күнге шейін сол үйленбеген. Үйленбей қалып қойды. Әлі күнге шейін сол соғыстың ішінде жаңағыдай қиын жағдайда бар. Әлі сол депрессия кезінде шыға алмай қалған. Сондай балалар бар. Әлі күнге шейін жаңағыдай бір нелерді неткен кезде жаңағы сол соғысты айтады, ана жерде мынай болды ғой, бүйтті ғой, сөйтті ғой деп. Сондай болып қалған азаматтар да бар ортамызда енді өкінішке орай. Енді жалпы мүгедектік төленеді ғой арнайы. Иә, мүгедектік төленеді. Ардагер санатында. Ардагер санатында, иә. Ардагер санатында мүгедектік барлығы төленіп жатыр. Енді жалпы барлығын бұл жаңағы әлеуметтік жағдайдың барлығын қазір қарастырып жатыр. Айтып отырмын ғой жаңағы мемлекеттің ортасында жалпы. Енді қазір облыстық қалалық деңгейде де бұны көтеріп жатырмыз. Енді мен қазір мынау жаңа айтып отырмыз ғой жаңағы мәслихаттың депутаты болғаннан кейін анау күні осы соғыс ардагерлерімен кездестім. Сол кезде де олар осы сұрақты көтеріп жатыр. Жаңағы үй жағдайы, жер жағдайы, жалпы одан кейін осы мына жергілікті мына жергілікті не өкілдерінің ақша төлеу несі бар да, сол кезде сол дүние туралы да айтылып жатыр енді. Енді соғыс ардагерлеріне тегін баспаналар берілді. Енді оның өзінде енді құжаттарын өткізіп алып шынымен әрекет жасаған адамдар. Бірақ сол баспананы ала алмай қалғанда сол Ауған соғысының ардагерлері бар әлі қатарында. Бар. А енді Тәжік Ауған шекарасындағы ардагерлерге
Баспана тегин берилди ме? Жок, берилмеди. Бул маселе со бет ашып калды. Со бет калып койду. Себеп айтып отурмун, жана мына 2020 жылы биздин президентибиз каулуска жанда буйрукка кол койду го. Буйрукка кол койгон кезде со кезде пандемия убакыты болуп атты да. Министерстволор жумуш деген жок. Министерство жумуш демей калды да, со кезде жанагы мына жердин актылары бар, жердин кодекстери бар, жана жалпы жер эмес, баарлык мына президенттин кол жана буйругунан кийин одан кийин кодекстер келет, одан кийин кодекстерден кийин жанагы актылар келет. Сол актылар менен кодекстерде өзгерістер болмай калды да, көрдүңүздөр ме жанагы мына бүкүл министерстволордун. Бул жерде энди министрликтин жанында жумуш демегендин неси акырая казыр зардабын сонун чегип атабыз. Бунун баарлыгы жанында биздин заңда, президенттин коюлган заңында бар да, министрликтер одан ары жетилдирмей калды. Жетилдирмей калды, сондуктан сол документациянын баарлыгы. Энди мунун баарлыгын жагындай, энди казыр мына депутаттык санатта жүрмүз го, энди осунун баарлыгын сону каттама кылып казыр толтуруп атырмын. Кудай берсе осуну елбасымызга жанагы президентибиз Касым Жомарт Кемелевичке жеткизим. Кудай берсе бул нени көтөрүү керек, себеп өткөндө жанагы чыккан заңды толуктуруубуз керек. Себеби министрликтер сол кезде жумуш иштеп жатты. Заң бар ба, сол заң жүзөгө ашуу керек дейсиз? Иә, заң бар гой. Энди заң болгону заң аясында иштелүү керек. А энди бул заң жартылай шабылып калды да, нянда жок, нянда жок болуп отурмуз казыргы. Сол зардабын чегип отурмуз. Шүкүржан Элибайлы, энди осы бастамаңызга, алга койгон иштерге, мурунан көтөрүлүп, әлі де болса шешимин таппай жаткан маселелерге сондай бир жаксы, оңтайлы шешим болсун деген ниетимиз бар. Хабарыбыз осы мен тамам. Бүгүн биздин студиябызда конакта болгон Тажик Ауган согусунун ардагери, калык маслихаттын депутаты Кулжанбеков Шүкүржан Элибайлы. Келесі эфир жүздөшкөнчө күн жаксы болсун.